Бәріңе сәлем. Сөзсіз менің видеоларымнан сендер қалай ПК құрастыру керегін, қалай комплектующий таңдау керегін және қандай затты алуға стоит, ал қандай затты алуға не стоит, соны үйренесіңдер. Бірақ оның барлығы маңызды емес, егер де сен компьютер құрастыруға қорықсаң. Я, ол кейбір адамдарға күлкілі естілуі мүмкін, бірақ шын мәнінде көп компьютерге қызығатын оқушылар және студенттер оны құрастыруға қорқады. Бұның причиналары әртүрлі, сондықтан да осы видеода мен сендерге неге сендер компьютер құрастыруға қорқасыңдар және ол қорқынышты қалай жеңуге болады, соны айтатын боламын. Сол үшін видеоны соңына дейін көріңдер. Енді видеоға кеттік, короче. Давайте барлығын басынан бастайық. Ең бірінші, сен неге компьютер құрастыруға қорқасың? Бұның причиналары көп болуы мүмкін, себебі әр адам әртүрлі болып келеді. Бірақ мен сендерге адамдарда болатын танымал причиналарды айтамын. Сол арқылы өздеріңде болған ситуацияларды тауып аларсыңдар. Ал егер де менің айтқандарымның арасында сенің ситуацияң болмаса, комментке жазып кет. Енді бастайын. Ең бірінші себеп, сен компьютер құрастыруға ата-анаң сенбейді. Бұндай себеп негізі көп жағдайда ақша таба алмайтын школьниктарда болады. Өйткені олардың бұған себебі ақша табуға жасы жетпегендіктен оларға компьютер құрастыру үшін ақшаны ата-анасынан алады. Егер де сен де сондай школьник болып ата-анаңнан ақша сұрап жатсаң, көбісі жай ғана сен бір затты сындырып аласың немесе дұрыс құрастырмай күйдіріп алуы мүмкін деп айтады. Я, бұл дұрыс, себебі банально сен школьниксің, саған ата-аналарың бұндай маңызды әрі қымбат затты тапсыра алмайды. Тем более олардың ойынша, егер де комплектующий күйдіріп алатын болсаң, сен көп ақша құртып алуың мүмкін. Бұндай кезде сенде екі таңдау бар. Біріншісі, өзің ақша тауып жақсы компьютер алу. Екіншісі, туған күніңде подарқа берілетін, сабаққа берілетін ақшаларды жинап компьютер алу. Негізі ең қиыны бірінші таңдау, себебі 14 жастағы школьник болып саған жұмыс табу үшін бір жерде жұмыс істейтін танысың болуы керек. Немесе жақсы, сені алдап кетпейтін жұмыс берушіні табу керек, себебі Қазақстанның еңбек кодексі 16 жастан ғана жұмысқа алады. Ал қалған жұмыстар уже заңсыз болып саналады. Сондықтан да егер жасың 16-да болмаса, танитын адамға ғана жұмысқа тұр. Өйткені алдап кетсе дәлел болмайды. Сол үшін танитын адамға ғана жұмысқа тұрсаң, 14 жасыңда өзің жұмыс істеп ақша таба аласың. Ал екінші таңдауы өте оңайы, бірақ бұл жолы саған барлық берілген ақшаны құртпай ұзақ жинау керек. Яғни мектептегі асханадағы любой тамақты жемей, лучше соны жинағаның дұрыс. Еще бұл жасыңда саған плюсы, егер де бір чел туған күніңе ақша берсе, сен оның туған күнінде ақша қайтармай қойсаң болады. Себебі сен жұмыс істемейсің, барлығы әділетті. Ал өскенде ондай способностьті қолдана алмайсың, себебі саған туған күніңе ақша берсе, сен де оның туған күніне ақша беру керексің. Жас кезіңде қолдан, в общем. Менің ойымша, сен ата-аналарыңнан ақша сұрамай-ақ қалай компьютер құрастыру керегін түсіндіңдер деп ойлаймын. Енді біз ары қарай кеттік. Келесі компьютер құрастырудағы қорқыныш, сен компьютер жайлы көп білмейсің. Бұндай проблема да көп адамдарда бар. Бірақ қазір олардың барлығын тізіп отырмаймын. Бір айтарым, ол школьниктарда ғана емес, ересек адамдарда да болады. Себебі бұл нормально, барлығы компьютерді түсіне бермейді. Былай қарап тұрсаң, оны түсіну үшін әр комплектующий қалай жұмыс істейді және жаңадан қандай комплектующийлардың модельдері шығып жатыр, соны білу керексің. Бірақ сен егер де просто өзіңе компьютер құрастырып алып, ойын ойнап отыра бергің келсе, қатты түсінудің керегі жоқ. Ең бастысы, қай комплектующийға қарап қайсысын алу керектігін және актуальный сборкаларды қарасаң болады. Ал актуальный сборкалар туралы видео YouTube'та ашсаң толып тұр. Немесе менің компьютер құрастыру деген видеоларымда сендерге мен қалай құрастыру керегін үйреткен болатынмын. Сол жерден түсініп құрастыра бересіңдер. Ең оңайы, просто актуальный сборкалардағы ютуберлердің құрастырған компьютерін алсам болады. Бірақ әрине оның ПК туралы опыты болса. Мен өзім туралы айтсам, қатты ПК туралы жақсы білемін деп айта алмаймын, бірақ мен құрастыратын болсам, тек актуальный комплектующийларды ғана таңдаймын. Бір минусы, ондай сборкаларды мен аз-аздан ғана шығарамын, өйткені маған компьютерді қайта-қайта құрастырып берген қатты қызық емес. Сол үшін менің сборкаларыма тақалып қалуға кеңес бермеймін, олай істегенше өздерің құрастырып үйреніңдер. Сосын құрастырып жатқан кезде былай компьютердің комплектующийларын таңдаудан шатасып қаламын деп қорықсаң, есіңде сақта, бұл сенің өміріңдегі алғашқы компьютерің емес. Сол үшін өзің таңдаған комплектующийларыңа сенімді болсаң, қорықпай құрастыра бер. Егер де бір обзорда профессионал саған именно сен таңдаған комплектующийлардың біреуін алуға кеңес бермей жатса, басқасын алсаң болады. Бірақ алып қойғаннан кейін өкінудің керегі жоқ, себебі барлық жағдайда компьютер құрастырып болғаннан кейін сенің бір өкінуің болады. Олсыз мүмкін емес, зато бұның барлығы опыт деп аталады. Енді мен саған бұл проблемада психологиялық жағдайда көмектестім деп ойлаймын, ал біз ары қарай кеттік. Келесі, сенің қорқуыңның себебі, сен бір затты сындырып аламын деп қорқасың. Я, бұл енді басқа проблемаларға қарағанда әлде қайда актуалды. Бұл фобия явно компьютер туралы білім жоқ адамдардың барлығында бар шығар. Себебі мен өзім де сондай болғанмын, сондықтан да түсініп тұрмын. Енді бұндай адамдарға кішкене компьютер құрастыруға дайын болуға психологиялық көмек керек. Я, мен ешқандай да психолог немесе дәрігер емеспін, бірақ сонда да сендерге көмектесе аламын деп ойлаймын. Тыңда, егер де компьютердің бір затын сындырып аламын деп қорықсаң, Қазпоштаның жұмысшылары сияқты бол. Олар сенен қарағанда ештеңені сындырып аламын деп қорықпайды. Бірақ ондай болу Қазпосттың жұмысшыларынан басқа
ешкімнің тағдырына жазылмаған. Жарайды, егер де рофлсыз айтсақ, компьютердің комплектующалары оңайлықпен сынбайды. Қорықпа, смело видеокартаны лақтырып ойнай берсең болады. Тікелей түсінген адамдар болса, сендерге press F to pay respect. Бірақ шын, егер де комплектующалардың барлығына қарасақ, видеокарта мықты. Оны жерге түсіріп алсаң да сынып қалмайды. Әрине, олай істеуге кеңес бермеймін. Процессор AMD-нікі ғана қиын болуы мүмкін, себебі аяқтары кішкентай ножкалардан тұрады. Бірақ барлығын аккуратно істесең, сен оны да сындырмайсың. Оперативный памятьте да байқамай қолмен сындырып алуы мүмкін емес. Жесткий диск, SSD, блок питания кулерде де тура сондай. Ештеңені байқамай сындырып алу мүмкін емес. Тек сен ол заттарды аяқпен басып кетсең ғана сындырып алу мүмкін, бірақ сен комплектующаларды ондай аяқтың астына қоятын тупой деп ойламаймын. Шынымды айтсам, бұл компьютер құрастыру деген керісінше даже легодан әлдеқайда қызығырақ. Сондықтан компьютер құрастырғанда бір затты сындырып алудан қорыққанға бола, сервиске беріп қателік жасама. Менің ойымша сен барлығын түсіндің деп ойлаймын. Енді біз ары қарай кеттік. Келесі қорқыныш ол қалай құрастыру керегін білмейсің. Яғни сен таңдауды үйрендің, немесе актуальный сборкалардан қарап барлығын сатып алдың. Бірақ ары қарай оны өз қолыңмен құрастыру керексің. Ал оны сен қалай істеу керек екенін білмейсің. Осы кезде тәжірибесі жоқ адам сразу комплектующаларды сервиске береді. Алайда сервиске түскен компьютер өте қауіпті. Себебі ол жердегі мастер жақсы адам ба, әлде жаман адам ба, оны сен білмейсің. Мысалы, ол адам сенің компьютерінің комплектующасын саған білдірмей ауыстырып жіберуі мүмкін шығар. Мысалы, блок питанияны ауыстырып тастаса, сен оны ашпасаң қандай тұрғанын білмейсің. Сондықтан да өздерің құрастырғандарың дұрыс. Оны істеу үшін YouTube'да компьютер құрастыру туралы видеолар өте көп. Просто ПК-ның комплектующаларын заказ бермей тұрып, сол видеоның біреуін көріп шықсаң, барлығы түсінікті болады. Және оның оңай екенін түсінесің. Егер де сен какой-то магический способпен шынымен де компьютер құрастыра алмасаң, Белый ветер деген сияқты магазиндардан комплектующий заказ берсең, өздері тегін құрастырып береді. Қысқасы, бұл жерде де сен түсіндің деп ойлаймын. Енді біз келесі қорқынышқа кеттік. Келесі көбісі қорқатын зат ПК-дағы жарылыс. Типа мен разъемдарды дұрыс жалғамасам, компьютер жарылып кетеді деген сияқты. Жоқ, ештеңе де жарылмайды. Біріншіден, ПК құрастырғанда қателесіп кету қиын. Себебі әр разъемдардың өзінің ключигі болады. Сол ключик арқылы жалғайсың. Егер де разъем салынбай жатса, онда просто ол жердің кабелі емес деген сөз. Тем более компьютерде жалғайтын проводтардан шатасатын жер біреу-ақ. Ол осы кішкентай проводтар. Бірақ бұлардың да схемасы бар. Екіншіден, даже шатасып кеткен жағдайда компьютер жарылмайды, просто қосылмай қалады. Сосын шатасқан кабельдерді өзінің разъемына жалғайсыңдар. Қазіргі кезде барлық электросистемада предохранитель деген зат болады, сол үшін қорықпаңдар. ИТО ПК-ның жарылатын кезі ол өте арзан, качествосы жоқ блок питания алудан. Мысалы, Aerocool, Xas деген сияқты говнолар. Сондықтан да мүлдем қорықпаңдар. Енді видеода сендер бүгін барлығы өздерінің компьютер құрастырғандағы фобияларыңды жөндедіңдер деп ойлаймын. ИТО бұл қорқыныштардың барлығы себепсіз болып жатыр. Өйткені көп білген адам үшін бұның барлығы фигня. Даже бұл видеоны мен шығармайтын да едім, просто маған солай көп адам жазады. Сол үшін сразу шығара салайын деп шештім. В общем, видеоны лайк басып каналға тіркеліп кетіңдер. Енді видео аяқталды. Давайте, короче.